Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Еліміздің тәуелсіздік жылнамасының жазыла бастағанына көп болған жоқ. Небәрі 26 ғана жыл. Бұл тарих тұрғысынан қас қағым сәт десек те, еліміз үшін ғасырға бергісіз маңызды кезең болып табылады. Осы уақыт аралығында жастарымызда өзінің білімімен, еңбегімен, өнерімен, ізгілікке толы қадамдарымен еліміздің өркендеуіне үлес қосты. Олардың жеткен жетістіктері мен ізгі істерінен үлгі алуға болады. Алайда ізгілік жанымызды нұрландырар қайырлы іс екенін білсек те, жақсылық жасау екінің бірінен қолынан келмесі анық. Назарларыңыз экранда болсын. Привет! Сен қалайсың? Привет, сендерге көп болды ғой келмей еткеніме. Мен саған рюкзак алып келдім. Сізге керектілердің бәрін алған сияқтымыз. Қарайсың ғой, иә? Мектепке дайынсың ба? Иә. Мәдинаның әрбір күні көмекке мұқтаж жандарды керекті заттармен қамтамасыз етуден атады. Ол азық-түлік, киім-кешек, тіпті мектепке барайын деп отырған балалардың құрал-жабдықтарына дейін алуды өз мойнына алған. Мәдина осы бір жандардың алғысынан керемет сезімге бөленеді. Кейбір кезде шаша бір кететін кезіміз болады, бірақ ең бастысы сол балалардың жаңа қуанып, қарсалып, жаңағы кішкентай болса бір заттарға қуанған жаңағы эмоцияларын көргенде білмеймін бір басқаша бір сезім, ол түсіндіру қиын сияқты. Қазір біздің клубта 200-ден астам жағдай төмен отбасыларға көмектесеміз. 10 шақты ауыл бар, осы Алматының шеттеріндегі 10 шақты ауылды бір айда, екі айда бір рет барып, жаңағы азық-түліктермен, киім-кешекпен қамтып тұрамыз. Мәдинаның осы 2 жылдай болды, танысып, араласып жүргенімізге көп көмегін беріп, сөйтіп жатады. Қайырымдылық жасап жатқан адамдарға келсем, ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Оған да жүрек керек үлкен. Жаны жомарт жандар ғана көмекке зәру адамдарға қол ұшын беріп, қамқорлық жасай алады. Мәдина әлеуметтік мәселелерді шешуге белсене араласады. Ол медицина тілінде ДЦП деп аталып жүрген, церебральды сал ауруымен ауыратын балалар орталығында басшылық етеді. Бүгінде ол осы бір ауыр дертке шалдыққандарды сауықтыру орталығында балалардың жағдайын жасап, көңілін аулап, тынымсыз ізденісте еңбек етіп келеді. 50 бала күніне келеді. Одан аса қазір 100-ге дейін жеткізсек деген жоспар бар. Бұл жерде де біздің басты мақсатымыз осы әр баланың арманы, жаңағы жалпы орта мектепке бару. Бала бақша болса, кәдімгі жаңағы сау баратын бала бақшасына барғылар келеді ғой. Сол мүмкіндікті беру бұл балаларға. Бұл орталықта тек оларды емдеу ғана емес, ол ата-аналардың әрқайсына мен өзім жаңағы клуб арқылы қайырымдылықпен айналысады болған кейін жағдай төмен отбасы болса, оларға жаңағы басқа да әлеуметтік көмектер көрсетіп, солардың жағдайын жасап, өмірлерінде өздерінің жаңағы балаларының денсаулықтары жоқ болған кейін соған қажымай басқа жерінен болса да көмегіміз тиісін деп сол барлық жан жақты қарастыруға тырысамыз. Қазақ халқы жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын дейді. Бүгінде қара базының қамынан гөрі көмекке мұқтаж жандардың жағдайын жақсартып, ауыр дерттен сауықтырудың жолын іздеп, қаржы көзін табу Мәдинаның ең негізгі, ең басты жұмысы болып табылады. Бір байқағаны осы істің уақытша емес екендігі. Өйткені Мәдина үшін ол бәрінен маңызды. Бауыржанымызға, студиямызға қош келдіңіз. Мәдинаны жаңа ғана сюжеттен көрдіңіз. Өзіңіз қалай бағалайсыз? Мәдинаның жасап жатқан ісі деген үлкен азаматтардың жасайтын ісі ғой. Еліміздегі әр азамат бар осындай қарындастарымыз жасайтын болса үлкен сауап болар еді. Өзімізге деген, халқымызға деген, бір-біріне деген мейірімділік, қайырымдылық ол біздің қазақ халқының қанындағы бар нәрсе ғой. Сондықтан мен бұны құптар едім. Көбірек болса екен деп тілер едім осы. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта Қазақ жол қатынастары университетінің доценті, техника ғылымдарының кандидаты, кафедра меңгерушісі, Қазыбек танушы, мәшһүр танушы деп айтсақ болады, Бауыржан Қасымов ағамыз. Аға, қош келдіңіз тағы да студияға. Алейкум. Жақында ғана мен сіздің сапарласыңыз болдым. Біздер бірлесіп мынау Қазыбек би бабамыздың 350 жылдық тойына барып келдік. Мынау уақыт өткен сайын ба Қазыбек биден қалғалшақтап бара жатқан сияқты. Бәрібір дәріптеу аз секілді. Бәрібір мынау насихат жоқ секілді. Қаз дауысты Қазыбек би бабамызды өздеріңіз жақсы білесіздер. 4 ханның уақытында билік айтқан, Әз Тәукенің уақытында бұл арғындардың
төбе бий болған кісі, одан кейін Әбілмәмет Абылайдың тұсында Қазыдауысты Қазыбек бидің Төле би бабамыз бен Әйтеке би бабамыз үшеуі қосылып, Абылай хан кезінде Жоңғар шапқыншылығында қанша рет, төрт рет барып, Абылай тұтқынға түскен кезде де барып алып қайтқан. Оның алдында 13 жасында барып, Сыбанрабдан мен артынан қуып барып, тұтқынға түскен елді барып алып қайтқан. Енді ЮНЕСКО-ның көлемінде өткізсе де мысалы, өйткені бұл кісі дипломат, Қытай, орыс, мына шеті. Сондай бір мемлекеттің ортасында үлкен мемлекеттік тұлға есебінде өткізуге болар еді деп ойлаймын. Мынау Қазыбек атамыздың өмір жолына байланысты, жасаған дүниелеріне байланысты, мынау мемлекеттік қоғам қайраткері ретіндегі келбетін, образын ашу мақсатында мынау документалды фильм түсіріліп жатыр екен. Осы фильмнің басқасында Ерлан Төлеутай бауырыңыз жүр, сол кісіні студияға шақырса қалай қарайсыз? Өте құп болар еді, Ерекең жақсы біледі Қазыдауысты Қазыбек туралы. Ассаламу алейкум. Ереке, қош келдіңіз. Қымбатты көрермендер, бізде студияға жаңа ғана келіп қосылған өнертанушы, Қазыбек танушы деп те айта болады бұл кісіні, Ерлан Төлеутай ағамыз, дәстүрлі әнші. Ереке, қателеспесем, сіз қазір Қазыбек би туралы документалды фильмді қолға алдыңыз, біраз дүниелерді түсіріп те қойдыңыздар. Жұмыс қалай жалғасуда, қалай өрбуде? Қазір түсірілім жұмыстары аяғына келіп қалды. Монтаждау жұмыстарын параллель жасап жатырмыз. Енді Қазыбек би бабамыздың образы үлкен ғой енді. Алып. Алып қой енді, масштабты кісі ғой мәселен. Тек қана ол кісінің мынау жылдық асына арысы Қытай, мына беті Ресей, мына беті мынау Орта Азия, сонау Түркменстан, Өзбекстан, арысына Ауғанстанға дейін қырғыз елі бар мына бетіндегі. Мына түгел дүйім жұрт жиналған дейді асына. Енді оған дейін, егер ары-бері тарихты алып қарайтын болсақ, бір Алтын Орданың қандары қайтыс болғанда, солардың асына солай көп кісі келген шығар енді, сондай алыстан. Одан кейін осылай көп дүниенің халықтың жиналғаны жоқ қой. Осының бәрін көрсете алдыңыздар ма? Документальный фильмнің ішіне неге мән бердіңіздер? Оның бәрін әрине көрсете алмаймыз. Жалпы мына құжаттардағы, ел аузындағы аңыздардағы бейнесі арқылы көрерменге таныстыруды жөн көрдік. Қазыбек би бабамыздың үлкен елге, халыққа жасаған дүниелерінің бірі ретінде мына жеті жарғыны айтып жатамыз. Енді былайша айтқан кезде біздің ең алғашқы ата заңымыздың бірі ғой енді конституция. Біздің журналистер арнайы әзірлеген қысқаша дайджест сюжет бар. Біз осы жерде жаңа жеті жарғыға қатысты соны бір қарап алсақ, ары қарай әңгімелер. Енді рас қой, енді тарихи шындық қой. Қазақ даласындағы құқықтық ережелердің қолданылу тарихи тереңде жатыр және оның өзіндік қайталанбас ерекшеліктері бар. Малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы деген халық үшін ар-ұжданның тазалығы бәрінен биік болған. Сондықтан жасалған қылмысына сай жеті жарғыда жазалар қатаң жазаланған. Бірінші жарғы: көтеріліс жасап бүлік шығарған кісілерге өлім жазасы бұйырылсын. Бұл жарғы мемлекеттің бүтіндігі талабынан туған. Екінші жарғы: түркі халқының мүддесін сақтап елге опасыздық еткендер өлім жазасына бұйырылсын. Бұл жарғыда халықтың ортақ мүддесі елдің бүтіндігін қорғаған бір тұтас қоғамдық сананың жемісі болып табылады. Үшінші жарғы: мемлекет ішінде жазықсыз кісі өлтіргендер өлім жазасына бұйырылсын. Бұл жарғы жабайылықтың төменгі сатысына тән кісі өлтірушілікке тыйым салынған және құқық қорғау саласында мәдениеттіліктің белгісі ретінде танылуға тиіс өте елеулі жаңалық болып саналады. Төртінші жарғы: өзге біреудің әйелімен зинақорлық жасап ақ некені бұзушыларға өлім жазасы бұйырылсын. Бұл жарғыда шаңырақтың бірлігін қамтамасыз еткен, неке парысына адалдықты талап еткен маңызы зор жаңалық. Бесінші жарғы: өреде тұрған тұсаулы жүрген сәйгүлік атты ұрлаған кісіге өлім жазасы бұйырылсын. Ол кезде ер қаната ат елдің, мемлекеттің соғыс күші ретінде бағаланған. Алтыншы жарғы: төбелесте мертігудің түріне қарай төмендегенше мүліктей құн төленсін. Бірінші біреудің көзін шығарған кісі айыпқа қызын береді. Ал қызы жоқ болса, қыздың қалың малын береді. Екінші төрт мүшесінің бірін мертіктірген кісі айыпқа ат береді. Жетінші жарға: ұрланған жылқы өзге де құнды мүлік үшін 10 есе артық айып төлеттірілсін. Алғашқы рет орыс ғалымы Григорий Спасский жеті жарғының 11 үзіндісін 1820 жылы Сибирский вестник баспасөзінің бетінде жариялаған екен. Жеті жарғыда
қарасаңыз, бұл да ежелгі заңның бір қайта жаңғыруы ғой, заманға лайықталып, сол заманына, Абылай заманына дейік, Тәуке заманына лайықталып. Мына Маңқанның керемет жоқтауы бар. Сонда айтады, Қамқанның қызының, иә, Маңқан дейді, немесе Қамқан дейді, Қазбектің қызы. Сонда мына қазаусыз Қазбекті мына қызметін айтады ғой, мына мемлекетшілдік қызметін. Сонда айтады, мына шариғатқа да жатпайтын, законға да келмейтін қазаққа арнаған заң шығардың дейді. Рас айтады ғой. Иә. Сонда бұлар мына Қасым хан заманында кішкене шариғат мәселесі күшейді, дін күшейді. Бұлардың бір көздеген мына жазаны күшейтіп жатыр. Сосын мына төрелерге, қожыларға, қожыларды осыларға өлтірген енді жаңа. Мына жай қарапайымдар емес, мына мемлекеттік биліктегі ағартып саласындағы жетесе құн кесетін болды. Сонда мына бір орталыққа бағынған мемлекетті күшейту мәселесі. Сонда мына мемлекет мықты болсын. Жаңа ат ұрлағанға да өлім жазасы. Өйткені жаугершілік заман. Ана атсыз соғыс жоқ. Иә, атсыз соғыс жоқ, ана аты болмай ер. Қару ғой. Енді мысалы әулет қырылады ғой. Қырылады. Соның бәрін осы есеп қалды. Дер кезінде шықты деп ойлаймыз. Иә. Мерекені толықтырып кетейін деп отырмын. Сонда ана Барақ Сұлтанның біздің Әбілқайыр ханды өлтіріп қоятын жері бар ғой. Иә, иә, иә. Сондай әділ шешім шығаратын осы біздің қазақстандық Қазбек бабамыз. Барақ Сұлтан енді Әбілқайыр өлтіріп мойнына қанжық деп отыр енді. Қанжық деп. Оның да жаңағы өзінің ақталатын жағдайы бар. Бірақ сонда биліктің әділдігі сондай, Барақ, сені соттаймыз дейді Қазбек бабамыз. Бірақ сен өзіңді соттайтын билерді өзің таңдайсың дейді. Үш биді өзі таңдатады. Иә. Сондай сұмдық қой енді. Қазір ондай құнекерің мен боламын дейді. Иә. Өзің таңдайсың дейді. Дұрыс айтады осы. Сонда мына әділдік бір әділдік қой, салтанат құрған осы Қазбек билер заманында. Мынау 18-ші ғасырдың бірінші жартысындағы мына Абылай ханның қалмақтан ғана қалданға жанды тұтқынға түсетін жері бар. Енді мынау тарихта, мынау орыстың жылнамаларында өте қызық келтіреді. Орыстың жылнамалары келтіреді, біз құтқарып алдық. Миллер деген жаңағы шабарманды жіберіп Ташкенде Абылайды алдырдық деп келтіреді. Қазақтың жылнамаларында, ауыз әдебиетінде 90 жақсыны бастап барған Қазбек би құтқарып алды деп айтып жатады. Осы жерде енді біріншіден енді қалай болған кезде де Қазбек би бабамыздың ерекше сол кездегі қырдағы елдегі қазақтың арасындағы беделін көруге болады. Екінші үлкен жа мәмілегерлік, кез келген келіссөзде өзінің айтқан сөзіне тұра алатын, мысымен баса алатын, қала берді кез келген қазды, жаңағы үлкен жиынды, ордалы жиынды, торқалы жиынды басқара алатын ерекше қасиетін көруге болады. Осы тұрғысынан келетін болсақ, қандай нұсқаулары бар? Қазақ Қазбектің орыс қазақ қатынастары деген үлкен құжаттар бар ғой. Осы Зарқын Тайшыбай ағамыз бірінші тапты. Ешқандай тарихшылар назар аудармай жүрген, енді қазір шыққаннан жарық көрген соң аудара бастады. Мына 37 жылғы, 1737 жылғы бір ұланғымелер бар енді. Мына Қазақ Қазбектің сол кездегі мына бүкіл қазақты былайша айтқанда билеп тұрғаны жөнінде. Оны қытайлар да қуаттайды, орыстар да қуаттайды. Сонда жаңа мына тіпті Әбілқайырды кім Сәмеке хан өлді дейді, осы башқұрттармен соғыс бола ма, сонда бір жарланып Сәмеке хан қайтыс болып жатыр. Сол кезде мына билікке талас басталды дейді. Сол кезде мына Қазақ Қазбек Әбілқайыр ханды қолдап, мына ор мен електі қатар жайлап отырып, Орынбор ар жағында жақын орыстармен қарым қатынас жасап, өйткені мына Қытайдың да қысымы күшейіп баратыр, қалмақ та күшейіп баратыр сол кезде. Қалдан серен әбден кәріне мінген кезі. Сонда осы Қазақ Қазбектің осы тікелей қатысы болады. Сонда жаңа кейін бірақ кіші тұқымнан болғандықтан Әбілқайырдың хандығын бекітпейді. Ол Түркістанда қасиетті, Түркістанда алтын тақта болу керек деп қайтадан жаңа Сәмекенің орнына Әбілмәмбетті 39 жылы хан сайлайды. Сол кезде мына Қарасақал деген шығады, мына башқұрт көтеріліс паналайды ғой. Енді ол башқұрт бұл саяси ойын үшін Қарасақал керек болады. Сол бүкіл Қытай іздеп жатыр. Ол енді оны Қытай іздейтіні ол жаңа шоны дабым деп айлайды ғой, мен жаңа атақты соны жоңғармын деп. Соны жоңғарлар ойбай тірі екен ғой, бар екен ғой қу жалғыз деп олар атқан мініп қазақ жеріне келеді. Мына башқұрттың үлкен көтерілісін ұйымдастырады мына жаңағы Қарасақал, мына неде 39 жылы сұмдық қырғын соғыс болып орыс ол іздеп жатыр. Сонда солардың бәрі қашып Қазбекті паналайды. Сөйтіп жүргенде мына олай болмаса былай деп кімді
Абылайды алып кетеді. Абылайды ұстайды, жана көп қол келеді, үш жақтан кеп қоршайды дейді Молотауда. Сонда негізі милерде емес, бәрі де емес, орыстар босатқысы келмеген, өйткені Абылайдың керегі жоқ еді. Бұлар Абылайды негізі өлтіргісі келді. Мынау Абылайдың оларда енді үлкен мемлекеттік тәжірибесі бар, қалып қой. Олар Абылай тұрғанда қазақты билеудің қиын екенін сезді. Олар сөз бидіға сала берді. Я босатамыз, көреміз деп. Негізі босатқысы келген қалдың серенің өзі. Сонда қаншама мына келісі сөздер жүрген сияқты. Бірінші бастаған осы қалдың серенің өзі сияқты. Өйткені ол кісінің көзі жетті. Мына қазақпен көшпелі халық қалды, қалмақ. Мына көзі жетті. Қытай мен Ресей қысып, мынаны екеуін де жойып жергісі келіп жатыр. Сонда негізі қалдың серенді бәрі жамандайды, бірақ қалдың серен жанышпан адам болған. Сонда мына Абылайға айтады ғой, енді сен еліңе қайт, мына бірігіп қарсы тұрайық. Әйтпесе енді бір ененің телемеген халықпыз ғой деп. Оның аяғындай кімнің қалдың серенінің қарындасы Аюкенің әйеліне жазған Абылайдың хаты табылды батыр ғой. Сіз мынау қалдың серен мені балам деді. Сіз менің енді апамсыз. Көрдіңіз ба? Үстіп мынау қазақ қалмақ болып енді бейбіт өмір бастайтын болдық. Мына сыртқы жауларға қарсы тұратын болдық деп, сол қазақ қалмақ қарым-қатынасы осы қалдың серенің уақытында 43 жыл жақсарады. Сөйтіп бұлар көз жетеді. Енді соғысқа болмайды. Енді сыртқа қарсы тұрмыз керек деп. Бірақ олай мына тағдырын жазу болмайды. Қалдың серенді мына өлтіреді. Оны қазір әртүрлі жорамалар шығып жатыр. Не орыстар өлтірді дейді, беріп, не қытайлар өлтірді дейді. Өйткені қалдың серенінен бәрі қорықты. Ол кезде қалдың серенінде Абылайдан да зор болды ғой. Мына зор болды, зор болды. Көшпелі мемлекет империя басқарып тұрды. Иә, мысалы шағын империя қарасаңыз, әскери айбат сұмдық болып тұрды. Міне сол кезде мына әлгі орыстардың Абылайды босатты дегені алып тастау керек болды версияны. Сонда мына қазбектер барып сол ақыр сол кезде қаншама жесірлер қалмақтың қолында жүрген, қаншама біздің қазақтың жігіттері жаңағы мына құлдықта жүрген, соның бәрін босатып қанша мал жанды айырып алып қайтқан дейді. Міне бұл қазақ қалмақ арасындағы ең ұлы келісім еді, ең мына елшіліктің ең бір шын еттен шын еді. Және осының басында Қазыдауысты Қазыбек би тұрды. Өзі бар дейді. Өзі тұрды, өзі тұрды. Ақыры Қазыбек би міне осы мына құтылған Абылай ханның босатылғаны қазақ үшін пайдаға шықты. Абылай хан болмағанда осыдан кейін мына 43 жылдардан кейін Абылай хан енді бүкіл сұмдықтың бәрін басынан өткеріп барып кемеңгер хандық сипатқа кәрі неміреді былайша айтқанда. Міне соның бәрі қазақтың пайдасына шешіліп Абылай хан атқа қонып әрі қарай 300-дің басын әлгі Бұқар деп айтқандай бір кезеңге тіреп осыншама жерді бізге алып беріп кетті. Енді мынау Қазыбек би бабамыздың өмірін, тарихын, жасаған дүниелерін зерттеп жүрген кімдерді білесіздер? Қазір кімдер бар? Мына күні сол барған кезде бір үлкен апамыздан Қазыдауысты Қазыбек би туралы жазылған кітап алдым. Зерттеп жүрген, бірақ жаңағы Зарқын Тайшыбай. Зарқын Тайшыбай мен Жамбыл Артықбаев. Жамбыл Артықбаев, сосын Несіпбай Нәсетов деп естідім. Сонда негізгі мына Қазыдауысты Қазыбек жалпы мына мемлекеттік тұрғыда зерттелген жоқ деп айтуға болады. Былай зерттелді. Былай, бұл бір жабық тақырып сияқты. Біздің кезген билеріміз әлі жөндеп зерттелген жоқ. Махаббатпен зерттеп жатқан өз жаңа үш адам. Үш адам. Ол мына Жамбыл Артықбаев, сосын мына Зарқын Тайшыбай ағамыз, мына Қызылжар Манаш Қозыбай атындағы мемлекеттік университетінде. Сол кісі мына Ресей мұрағаттарынан қаншама ғалымның көзіне түспей кеткен қағаздарды тапты. Сол жағын Нәсенов ағамыз енді жанкешілікпен қаншама құжаттарды алып шықты мына архивтерден. Осы үш тұлғаның махаббаты осы Қазыбекке деген зор, осыны айтуымыз керек. Мына сүбелі әңгімелеріңізге көп көп рахмет. Әрқашан сіздерге творчествалық табыс тілейміз, еңбектеріңіз жансын, әрқашан қазақтың биігінен көріне беріңіздер. Ал біз хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, елі мен жерін кие тұтып ардақтаған біздің ата-бабаларымыз кейінгі ұрпаққа өзінің ақыл парасатымен, адамзат санасын өзгерткен ойларымен өлмес мұра қалдырған. Сарыарқаның сайын даласында да рухымызды асқақтатып, ұлттың бірегейлігін сақтауға өлшеусіз үлес қосқан тұлғалар жетерлік. Соның бірі Қараменді әулие. Өз дәуірінде ақыл парасаты, бойындағы тылсым қасиетімен еліне қорған болған Қараменді әулиенің кесенесіне адамдар жиі барады.
оның рухына құран бағыштап, жаратқаннан тілек тілейді. Халық бұл жерді кие тұтады. Фейсбукте ашылған біздің хабарымыздың киелі мекен Сакралды Қазақстан атты парақшасында алматылық көрермендеріміз қиналғанда демеу, тілек тілеп барған жанға жебеу болған қараменді әулие жайлы өз ойын жариялаған екен. Соны оқып берейін. Жасым 28-де, тұрмыстамын. Өкінішке қарай тұрмысқа шыққаннан кейін 4 жылдан соң ғана бала сүю бақыты бұйырды. Бұрындары көп нәрсеге сенбедім бе, жастау болдым ба, әулиелердің басына барып құран бағыштауға мүлдем қарсы едім. Бір балаға зар болып жүрген кезімде бармаған жерім қалмады. Қарағанды жақтан көшіп келген көршімнің айтуы бойынша ең соңғы үмітімді үзбей қараменді әулиенің басына бардым. Ол жерге барғанда бойымды ерекше сезім пайда болды. Менің асығып күткен арманымның орындалуына бір табан жақын екенімді бірден түсіндім. Әулиеміздің рухына құран бағыштап, жаратқаннан тілек тіледім. Бұл бір адам сенгісіз оқиға болды. Көп ұзамай-ақ жүкті болып, аман есен сәбиімді өмірге әкелдім. Міне, жыл сайын күз мезгілі келсе, мен сол жаққа асығып тұрамын. Ол жерде тілеген тілегімнің қабыл болатынына сенемін. Қараменді әулиенің кесенесі Қарағанды облысында орналасқан. Құрметті көрермендер, Қазақтың киелі жерлері өте көп. Сондықтан өз ойларыңызды Фейсбукте ашылған біздің хабарымыздың киелі мекен Сакралды Қазақстан атты парақшасына жариялап тұруларыңызды өтінеміз. Ал, қымбатты көрермен, біз бүгін хабарымызға Алматы қаласы бойынша отбасы және гендерлік саясат, әйелдер істер мен демографиялық саясат жөніндегі комиссияның мүшесі, Алматы қаласы қоғамдық кеңесінің мүшесі Сағынбекова Майра Мажитқызын арнай шақырып отырмыз. Майра Мажитқызы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Жаңа ғана біздің сюжеттен көрдіңіз. Қазақтың бір туар азаматы қараменді әулие жайлы айтып жатырмыз, көрсетіп жатырмыз. Дәл сол сияқты сіздің де мынау Қазақтың киелі, қастерлі, қасиетті жерлерін, қасиетті жерлеріне барып, көптеген аталарымыздың басын көтеріп, сол бағытта үлкен жұмыстар атқарып жүргеніңізді біз білеміз. Бірақ ел білмейді. Айта кетіңіз. Сіздер ондайға сенесіздер ме, сенбейсіздер ме? Мен айтып көрейін. Сауда министрлігінде істеген кезімде министр шақырып алып, мен бір мекемеге жіберді. Өрде көп қарыздары болды, 89 миллион қарыздары. Ойбай, мына қарыздарды қалай жабамын? Замминистр бастанаға бармадым, депутат мәжілісі болып бармадым. Мынау фирмаға келіп қалып едім, енді бұл жарты жолда тастап кетемін бе? Соны көтерейін мен, қайтсемді деп. Сөйтіп не керек, сол қарыздарын жабып отырған кезде мен әулие аралағам. Сондай рух алдым. Сол кезде сүйікті Қожа Ахмет Яссауидің анасы бар Қарашашана деген сайрам деген жерде. Мен өксе мата салдым, құран оқыдық, сон кейін шырақ шығайтым, шкен отыра тұрайық шағымын анамын қасында. Әр қайсымыз анамызды жоғалтқаннан кейін, әкеміз жоғалтқаннан кейін, өзім анамын қасында деп жай бір рахат отырсам, сөйсе қасымда бір көріпкел болды. Сөксі айтады, әпше сізге тапсырма беріп атыр Қарашашана деді. Шыққаннан кейін сөрде сөйлеуге болмады, шыққаннан кейін айтады. Мына жерде екі бауырым жатыр, бабайтаға егіздерім. Соның темірін алып тасташы дейді. Үш нәрсені ойланбай, мал сойдым да, шалдарды жинадым да, батасын алдым да, темірін алып тастадым екі егіздердің. Содан кейін Қарашашана сүйткеннен кейін, мың рахмет, тиме деді, осылай тұрсын деді. Енді сен мен қайынатама бар дейді. Ойбай, қайынатасы қайырды екен. Қайынатасы сол сайрамда екен. О кісінің аты Махмудхан Шайх баба екен. Қарашашананың бауырларына соқтым, бабайтағаға міне. Махмудхан Шайх бабаға соқтым. Міне тұр, үлкен қажылардың кітабында тұр. Сөрде бір Камардин деген жігіт болды. Мен үйге кетіп қалдым. Атаның қасында сол бұрынғы шырақшы істей берді. Сөйтсе бір уақытта Камардин деген шырақшы маған бір кітапша келіп отыр. Вот, кітапша деген мынандай, размері мынандай. 10-шы ғасырдағы грамницадан келген Құран. Ол антиквариат қой. Майра апай, мен Түркістанға кірдім. Сіз Құдай тамақ жасағанда мен болғанмын сөрде. Қытай қазанға ақша салдым, Құран оқыдым, шықтым. Шыққаннан кейін артынан бір жігіт жүгіріп шықты да, сіз сияқты. Сол Құранды беріпті. Соны қайтарайын десе, ана жігіт жоқ. Үйге келіпті, үйде Құран оқып жатыпты. Түсімде мен кіріппін. Сөйтіп айттым орысша, андай ма өкінегі деп. Майра апай, мынаны сізге беруім керек. Мен дін жолында жүрмін.
мына кітапсызды қойбай, мына судың да сұрауы бар ғой. Мен мына Құран кітаппен не берем, не істеймін, не істеуім керек? Мына Қожа Ахмет Яссауидің үлкен атасына келіп, бата алайық десек, біз соқтық қой. Атамнан бата алып кетем, қай жерде болса да атамнан бата алып кетем. Сөйтсе анау өзбек жігіт қазып атыр. 17 мәшіне топырақ, сопырақ пен сүйектер шығып атыр аталардың. Сөйірде жерленген аталардың қасында мен басқа аталарды білмеймін ғой. Сөйтсе сояқтан сүйек шығып атыр. Мен ойладым, мен Түркістанға шақырған жоқ, осы атам шақырған ғой, маған крапты беріп шырылдап. Не істеуім керек екен, мен не істесем бе екен қазір? Сөйтіп милицияға барып, заңсызды тоқтатып, анау атаны үкіметтің қарамағына кіргізіп, әкем обласқа шығып, атамды кесенесін, соны қарамағына кіргізіп, бір қазақ жігітті отырғызып қойды. Яғни кесенені жаңдай жекеменшіктен алып, мемлекеттің қарамағына өткіздіңіз ғой. Басын көтеріп, мемлекеттің қарамағына өткіздіңіз. Миллионға бүкіл коллективім қосылып, ағаш шегіп қойды. Дәл осында үлкен адамгершілікті, құндылықтық дүниені жасап, Солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола облысы, Көкшетаудың маңында, Солтүстік Қазақстан облысы, Қызылжар қаласының маңында үлкен дүниелерді жасап жүрген, мына дәл бүгін бізде қонақта Майра Мажитқызы Сағымбекова. Солтүстік Қазақстанда Тайынша ауданы Многоцветный деген Хохляцко-Поляцкая бір ауыл бар екен. Касен атам ол кезде 31 жаста комиссар болған екен. Колчакпен сол кезінде соғыс болған кезде 31 жасында сол жерде әжем өтіп күтіп отырған, аталарын келет, қарағас келген жоқ, келет деп күтіп отырған. И сол бізде папам қайтыс болған жетім, жеті баланы бағып отырған мамам мен әжем. Менің парызым әкемнің арманын орындауға, атамның орнын тауып, соны қоршап, нетіп, ескерткіш қойып, кәдімгідей егін екпей адамның астында қалмасын деген ой ғой. Сөйерде бір аталармен сөйлесіп, іздестіріп жүрсем, бір үлкен шал бар екен, орыс, поляк па өзі, айтып берді, осы жерде бір шайқас болды деді. Осы жерде біраз жігіттер жатыр деді. Бірақ соны ішім күйет деді, егін егіп тастаған деді. Сол Көкшетаудың түбінде, Тайынчинский ауданда сол жерді таптым. Сөйтіп мынандай кесене көтердім. Бітіргеннен кейін ойладым. А жолдастары жатыр ғой. 25 жауынгерлерді ешкім таппады ғой. Сол мен атамның достарын сөйтіп барлық әулет қосылып, сол 25 жауынгерлерге біз үлкен обелиск қойдық. Атама көшу берілді, и осындай үлкен обелиск қойдық. Соған кілең. Бүкіл жаңағы атаңыздың серіктестеріне. Серіктестеріне 25 жауынгерлерге. Сөйтіп соны көшені қойғаннан кейін көшеге ағаш ектік. Көшені орыстардың, ана немістердің көшелерін краскіледік баларға. Бүкіл көшені Касен Қасымханов деген көшені жасадық. И сол көшемен өзіміз рахаттанып өттік. Мынау атамның атындағы көше деп. Папа, дедім, басына бардым. Әкеңді таптым. Көшені бердік, достарына салдық деп папама баяндадым. Енді папам өзіне мектептің қасында мынау асты ғана тұрған, ешкендей портрет тұрған. Оны мектептің үстіне қойдық жанында. Сол папам сол жерде директор совхозы болған, сол ауылдан кеткен осы жерде 47 жас жігіттер кетті папаммен бірге. Солардың бәрін жаздым осы тақтаға. Егер мынаның ішіндегі нұрпағы қалса, бір гүл қойса осы жерге, мен ризамын. Папам деген Сагадат Нұрмағанбетов соғысы формировать еткен, басында соғыс басталған кезде дивизияна нені соғысының қарамағында болған екен. Сол Петропавлдан жинаған полктардың бәрін Ленинградты қорғауға, Мәскеуді қорғауға сөйірде жіберген екен. Папам екі рет жараланып үйге келген. Бір апта, екі аптадан кейін папам соғысқа кетіп жүрді. Сөйт 44 жасында ол кісіні комиссават етті 44-ші жылы. Содан кейін біз туылдық, жарадан кейін қайтыс болды. Сол папамның жарақаттың салдарынан. Халықтың қайратты қайсар ер жүрек ерлері, сендердің даңқтарың мәңгілік өлмейді. Осыны қойғаннан кейін бүкіл ауыл шулап кетті де, папамның көшесі бар, ағаштары бар, фонари. Сонан кейін сол көшеге мен не істедім? Су кіргіздім. Құрметті көрермендер, мына туған жер деген бағдарламамыздың да ең негізгі мақсаты да елбасы көтерген осы болатын. Сіз енді биыл, мен білемін, мына Сағадат Нұрмағанбетов деген қазақтың даңқты батыры, бірінші қорғаныс министрі, Ұлы Отан соғысында, екінші дүниежүзілік соғыста ерен ерлігімен көзге түскен қазақтың даңқты батыры, биыл осы кісінің бюстін аштыңыздар Мәскеуде. Мынау кісінің қарамағында менің әкем болған. Мен әкемнің алдында
Мынау Сагадат ағамның, ағатайымның алдында парызымды орындадым. Өте жақсы. Майра Мажитқызы, сізге көп рахмет. Рахмет айтам. Мынау салихалы әңгімеңіз ел үшін, ұрпақ үшін, қалай берді қазақ үшін өте маңызды. Әрқашан осында ел үшін жасап жатқан жұмыстарыңыз осымен бітпесін, тағы да көбейе берсін, бола берсін. Балашағаңыздың қызығын көріңіз. Тек қана біз сіздің осында жарқырап, елдің халықтың алдында қазақ үшін еткен қызметіңізді көріп жүре берейік. Ал құрметті көрермендер, біздің бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Әрқашан рухымыз биік, санамыз ашық болсын.